елімізде қайткен жағдайда карантин тәртібі күшейеді бүгін денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі бағдат қожахметов осы сұраққа жауап берді оның сөзінше егерде коронавирус жұқтырған науқастар саны бір күнде отыз мыңға жетсе карантин режимі қайта қатаңдайды қуанышқа орай қазір еліміздегі жағдай тұрақталып келеді төрт мыңнан аса науқас стационарда және амбулаторияда ем алып жатыр екен ал жалпы вирус жұқтырғандардың тоқсан төрт пайызы дертінен құлан таза айықты жыл сайын қазаннан мамырға дейін бір миллионға жуық адам жұқпалы вируспен ауырады оның 64 төрт пайызы он жасқа дейінгі балалар күздегі қарасуық суық қабаттасып ауруды асқындырып жібере ме деген қорқыныш басым сондықтан министрлік өткеннен сабақ алып қауіпті індетке қазірден қамданып жатыр қазақстандық ауруханалар бір мезетте жетпіс мың науқасты қабылдауға дайын жан сақтау бөлімінде үш мың орын әзірленген сегіз бүтін миллиард теңгеге алпыс мың науқасты емдеуге жететін ең қажетті қырық төрт түрлі дәрі сатып алынған жыл соңына дейін жедел жәрдем станцияларына мыңнан аса жаңа көлік беріледі ә, медицина ә, тас түйін дайын деп айта аламын бір күнде жетпіс бір төсекті ә, ашу мүмкіндіктері бар бірақ біз елу бір мың төсектен есептесек жетпіс пайызды осы отыз отыз бес аурулар бір күнде аяқ астынан қазақстанда ауырып қалса осы карантиннің шектеулері енгізіледі тұрғындар 15 ші қыркүйектен бастап екі ай ішінде емханаларға тіркелуі қажет бұл пандемия уақытында медициналық көмекті уақытылы әрі тегін алуға мүмкіндік береді ал вирусқа қатысты мәліметтер енді бұрынғыдай симптомды симптомсыз деп бөлінбейді бұл деректерді шатастырмау үшін жасалып отыр ал тұмауға қарсы екпе егу жылдағыдан екі апта бұрын басталмақ айтпақшы бұл екпені медицина маманы ретінде дүйсенбі күні министр салдырар. тәуекелдік топ бар ол мүгедектер ә, медицина қызметкерлері және екі қабат әйелдер жаңағы екінші үшінші кезеңдегі ауру балалар созылмалы түрде ол адамдар енді міндетті түрде бюджеттік есебінен екі миллион доза әкелініп сатылып алынды өзінің есебінен алам дегендерге бағалары екі ден 4500 жүзден төрт аралықта министрлік тестілеудің де мүмкіндігін арттырмақ қазір зертханалар бір күнде қырық мың жүргізуге қауқарлы жыл соңына дейін бұл сан алпыс мыңнан асады бір қуантарлығы елімізде коронавирусты қайта жұқтыру дерегі тіркелген жоқ дегенмен індетке ұқсас белгілер байқалса ауруды асқындырмай бірден жедел жәрдем көмегіне жүгінген жөн әйтсе де аурудың өршуі адамдардың өзіне байланысты сондықтан мейлінше санитарлық талаптарды сақтап дұрыс тамақтанып иммунитетті көтеруге күш салу керек раушан сайлауқызы бақтияр омар қазақстан ұлттық телеарнасы